Басқа жаңалық. Алматыда Турквижн халықаралық ән байқауына ұлттық іріктеуінің жартылай финал басталды. Оған қатысуға жалпы саны 100 әншіден өтініш түскен. Ал бүгінгі сайыста 40 орындаушы өнер көрсетті. Түркі тілдес елдер арасындағы ән додасы биыл екінші рет ұйымдастырылмақ. Байқаудың талаптары да өзгеріссіз. Сайыста шырқалатын әндер бұрын-соңды еш жерде орындалмауы тиіс. Евровидение байқауының орын басатын ән додасына қатысуға 100 өнерпаз өтініш білдірген. Ал ұлттық жартылай финалға 40 әнші жолдама алды. Енді олардың шеберлігін Алтынай Жорабаева, Айнұр Тұрсынбаева және Ринат Гайсин секілді төрешілер баға береді. Байқауға қатысу оңай дүние емес, өйткені әрбір сол өзіңе берілген 4-5 минуттың көлемінде сен барлық мүмкіншілігіңді көрсетіп, соның ішіне сыйғызуың керексің. Шегінуге жер жоқ дейді ғой мысалға. Сол сияқты байқауға қатысын ба, еңбек ету керек, күн-түн ұйықтамай еліңді ойлау керек та шыны керек. Бүгінде сайыскерлердің қатарында белгілі әнші Бейбіт Қошқалиев те бар. Талай жыл кезі тобында өнер көрсеткен орындаушы енді халықаралық байқауда бағын сынамақ. Бүгінгі кеште өнерпаз өзінің «Берілме» атты жаңа әнін орындады. Бұл әннің мақсаты, енді сөзі ондай қатты бір философиялық бір қатты ойға кіргізбесе де, дегенмен де үстерлі. Адамды жаңадай берілмеуге, әндің аты берілме деп айтылады, берілмеуге, бұл өмірден үміт үзбеуге итермелейтін ән деп ойлаймын. Биыл байқауға 20-дан аса түркі елі қатыспақ. Ән бәсекесінің жеңімпазы Қазан қаласында 21 қараша күні анықталады. Былтыр Қазақстаннан оған Ринго тобы қатысып, 9-шы орынды иеленген еді. Перизат Көмекбайқызы, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.